сәлеметсіздер ме? Мұңымды осында жазып, өмір көрген үлкен апа-әпкелердің ақыл-кеңесіне мұқтаж болып отырмын. Анама айтайын десем қысыламын. Бір жағынан ол кісіні уайымдатқым да келмейді. Жасым 26-да. Ажырасқаныма 2 жыл болды. Күйеуім алимент төлемеймін деп телефон нөмірін мекен жайында ауыстырып, басқа қалаға қазіргі әйелімен бірге көшіп кетіпті. Сот орындаушылар ата-анасынан бұрынғы күйеуім жайлы сұраса, біз ештеңе білмейміз деп отыр. Міне, содан бері 2 жыл өтті. Ұлына бір тиын да көмек бермеген емес. Бірақ әңгіме бұл жайлы емес. Ол алимент төлемесе де өлмейміз. Ұлымды бағып қағу үшін өзім жұмысқа шықтым. Ұлымды анама тастап жұмыс жасап жүрмін. Аллаға шүкір. Қазіргі табысым екеумізге де жетеді. Анама қарайласып, көмек беріп тұрамын. Қайта күйеуіммен бірге тұрғанда мұндай мүмкіндік болмаған. Ол кезде қалаған нәрсемді сатып ала алмайтынмын. Жаспын ғой. Мен де жақсы нәрселерді көруге, жақсы киініп, аңсарым ауған тамақты жеуге лайықтымын деп ойлаймын. Ал бұрынғы күйеуім бізге мұндай өмірді жасап бере алмады. Ол тек қана өзін ойлайтын. Табысы аз деп айта алмаймын, бірақ ол тек қана өзін жақсы көргендігі сонша, отбасы деген ұғым жоқ секілді. Жалақысын алған күні өзіне қымбат киімдер алып, достарымен тойлатып кететін. Балаға киім керек, тамақ керек десем, төпелеп шығатын. Өзімді айтпай-ақ қояйын. Отбасылық өмірде күйеуім тіпті бір халат сатып алып бермепті. Ұзатылғанда артымнан келген киімдерімді тозғанша кидім. Әйтеуір салмақ қосып алмағаныма шүкір. Әйтпесе киімдерім симай, жаңасын сатып әпермей, жалаңаш қалатын түрім бар. Киім алайыншы деп айту үшін 1 ай бойы ұрыс естуге дайын жүру керек. Сондықтан мен де ештеңе сұрамайтынмын. Құлағымның тыныштығы керек деп, ақыры осындай өмірге шыдамай ажырасып кеттім. Ол түкте қиналған жоқ. Балам бар екен ғой, оның болашағы не болады, деген уайымды да көрмедім көзінен. Содан біз заңды түрде ажырасқан соң, 1 айдан соң ақ басқа әйелге үйленіп алды. Соған қарағанда менімен бірге тұрып жүрген кезде ақ ол әйелмен байланыста болған. Әйтпесе 1 айдың ішінде тез-ақ үйленіп кете салу мүмкін емес қой. Енді мені өткен өмірім жайлы қозғамай-ақ қояйын. Бәрінен қазіргі өмірі маңызды ғой. Ажырасқаннан кейін басқа жігітпен танысып, отбасын құру ойымда да болмаған еді. Тек балам үшін өмір сүремін деп ойладым. Баласы бар, ажырасқан әйелдерге қоғамда еркектердің көзқарасы түзу емес қой. Сондықтан мен де осындай теріс пікірлерден қорықтым. Жұмысыма тіке-тіке барып, түп-түзу үйге қайтатынмын. Айналама қарап, жігітпен танысуды ойламадым. Бар ойым баламда болды. Бірақ осы 1 айдай уақыт болып қалды. Жұмыста бірге істейтін жігіт сөз салып жүр. Құдай түсіп алам деп отыр. Өзімнің ажырасқаныма 2 жыл болған. Жаспын. Кейде әйел болып, ер азаматтың да қамқорлығын сезінгің келеді. Ол жігіттің жасы 33-те. Менен 7 жасқа үлкен. Жұмыста көп нәрсеге көмектесіп, құжаттарымды жасап үлгермей жатсам, немесе түсінбей жатсам, өзіме де сол жігітпен көмек сұрайтынмын. Былайынша әріптес ретінде ғана қарым-қатынасымыз бар. Жігіт ретінде қарастыра алмадым. Өйткені мен соңғы 2 жылдың ішінде ер адамынан қатты суынғанмын. Өзімді қатаң ұстайтынмын. Оның да артық қылықтарын байқамадым. Тек қана осы соңғы айларда оның маған деген көзқарасының өзгере бастағанын сездім. Өзімде бұрынғыдай емес, оның алдында өзімді емін-еркін ұстайтын болдым. Бірақ ол маған шынайы сезімін айтып, үйленгісі келетінін айтқанда қайтадан жиырылып қалған сияқтымын.
Сондықтан ба әлгі жігіттің сөзіне сене алмаймын. Маған жылы сөздер айта бастаса ұрысып кетемін, өзімнен өзім. Бір жағынан, екеуміз тағдырлас болсақ, жағдай өзгешелеу болар ма еді? Ал ол үйленбеген жігіт. Түсінемін, жасы үлкендеу, жасы қыздар оған тұрмысқа шықпайтын шығар. Менің өзім тұрмыста болып келдім, бірақ балам бар. Ал тұрмыс құрмаған қыздарға жас жігіттер бар ғой. Бірақ сонда да оған түсіндірдім. Сен үйленбеген жігітсің, өз теңіңді табуың керек. Өтінем, жұмыс орнында менімен кездесу жолын іздемеші. Мен туралы жұмыстағылар жаман ойлап қалар деп едім. Ол қатты ашуланып, үстелді бір ұрып, өсектеген адамдарға түкіргенім бар, деді де кабинеттен шығып кетті. Кешкісін үйге келіп жоспар толтырып отырсам, бөтен номер хабарласты. Телефонымды алып едім, ар жағынан үлкен әйел адам даусы шықты. Айналайын, қызым, мен Сұңқардың анасымын. Ұлым жақсы жігіт, ішпейді, шекпейді, адал жан. Өзіңде білесің, жаныңда жұмыс істейді. Ризалығыңды бер, сырға салып алайық сені, дей бергенде мен тоқтаттым. Әпке, мен тұрмыста болған қызбын. Ұлым бар. Ұлыңызға өзінің теңі табылар десем, біз бәріміз өмірге қонақпыз. Бүгін бар болсақ, ертең жоқпыз. Балам дұрыс таңдау жасап отырған шығар деп сенемін, деп ағынан жарылды. Менің уайымдайтыным ұлымның болашағы. Оны ешкімге жалтақтатпай өсірем деп уәде берген едім өзіме. Анам әр сөзінің бірінде тез күйеуге шықсаң болар еді. Келіндерге ұлымды түртікпектеткім келмейді деп отырады. Бәлкім, анамның да уайымы орынды шығар. Ана әр баласының өзімен өзі өсіп өніп, бақытты болып кеткенін қалайды ғой. Менің анам да сондай пікірде. Мен үйден таңертең кетіп, кешке келем. Мереке сайын анама, келіндеріме сыйлық жасап, көңілдерін аулауға тырысам. Қазірше қара шаңырақта тұрып жатқан келінім ондай мінез көрсетіп жатқан жоқ. Керісінше, балама қарайласып, ол да қамқорлығын танытып, көп көмектесуде. Егер тұрмысқа шықсам, өгей әкесі, басқа да туыстары ұлыма қалай қарайды екен деп алаңдаймын.